семейлі ғалымдар эмбрионнан бұзау өсірді. Енді олар шаруашылық иелеріне асыл тұқымды мал басын эмбрион күйінде тасымалдап көбейтуді ұсынуда. Бұл мақсатта оқымыстылар Абай ауылында өткен Шығыстану 2014 халықаралық ауыл шаруашылығы жәрмеңкесінде пробиркада ұрықтандырылған алғашқы төлді көпшілік назарына ұсынды. Осылайша Шығыста екінші мәрте өткізіліп отырған ірі жәрмеңкеде ғылым мен ауыл шаруашылығының байланысы жөнінде сөз болды. Толығырақ аталған жәрмеңкеге барып қайтқан тілшіміз Сәруар Қабдолланың бейне материалында. Қазақ жерінде осыдан бір жарым ғасыр бұрын Қарқаралыда алғаш өткізіліп, Қазақстан, Сібір, Орал, Орталық Азия мен Батыс Қытай халқының алыс-беріс орталығына айналған атақты Қоянды жәрмеңкесі болған еді. Алайда ол 1928 жылы жабылды. Осы игі дәстүрді жаңғыртып, екінші мәрте қатарынан өткізіліп отырған Шыңғыстау 2014 жәрмеңкесі биылда барлық сән салтанатымен өткізілді. Осыдан 2-3 жыл бұрын Қазақстан өзін өзін мал өнімімен қамтамасыз еткеннен кейін, соның ішінде біздің облыс бәрі мал шаруашылық өнімдері артығымен өндіріп жатқасын, сұраныс тоқтап қалды. Соған қарай былтыр осы тұңғыш рет осы Шыңғыстаудың таудың төңірегінде, Шыңғыстау десе бүкіл қазақ біледі, Шыңғыстау жәрмеңкесін өткізіп, былтыр бірінші өткіздік. Сұраныс малға көбейе бастады. Биылғы жәрмеңкеде асыл тұқымды мал түрінің көптігінен көз сүрінеді. Мұнда 119 шаруашылық өз малын әкепті. Бұл дегеніңіз 200-ден астам асыл тұқымдары қарамен мыңдаған ұсақ мал деген сөз. Жәрмеңкеге жиылған қауымның малдың сапасына көңіл әбден толды. Соның нәтижесінде 50 мың бас түлік сатуға келісім шарт жасалды. Бұл жерде интеграция мен серіктестік аясы айтарлықтай. Өйткені оған Шығыс Қазақстан, Алматы, Қарағанды, Павлодар облыстарының, Ресей Федерациясының, Алтай Республикасының, Моңғолия, Қытай мен Біріккен Араб Әмірлігінің өкілдері қатысты. Біз сіздердің жеріңізде мал бордақылау алаңдар мен ірі және ұсақ мал басын көбейту үшін фермалар ашуды жоспарлап отырмыз. Біз сиыр және қой етін сапасын жақсартсақ дейміз. Айта кетерлігі, өндірілетін барлық тауар халал стандартына сай болмақ. Болашақта етті Қазақстаннан тысқары аумаққа экспорттау мүмкіндігін қарастырмақпыз. Жәрмеңкеде көпшілік назарын өзіне аударған жайттың бірі пробиркада ұрықтандырылған бұзау болды. Семейдің Шәкәрім атындағы мемлекеттік университетінің ғалымдары австралиялық сиырлардың эмбрионын сатып алыпты. Оларды кейін Барадулиха ауданы қожалықтарының бірінде ұрықтандырады. Тәжірибе жақсы нәтиже берді. Бұқашықтың қазір дейін сау, әрі жылдам салмақ қосып келеді. Басқа шаруашылықтар да үлкен сиырды немесе бұқашалар сатып алып келетін болатын болса самолетпенен. Мында біз шығыны аз эмбрионды ғана алып келеміз. Эмбрионды тасымалдау ол әлемде кең таралған. Бізде оны шаруашылықтар ақырын-ақырын соған сене ме, сенбей ме деп енді қарап атыр. Бізде қазір 20 шақты эмбрион дайын тұр. Біз екі шаруашылыққа сол эмбрион салғаннан кейін енді жылы тағда біз одан да көп эмбрион сатып алып, шаруашылыққа біздің үлкен көмегіміз тиеді деген ойдамыз біз. Жергілікті оқымыстылар бір ғана осы жобамен шектеліп қалмай, келешекте шаруа иелеріне өзге де көптеген идеяларын ұсынбақшы. Ал Шыңғыстау жәрмеңкесі биылдан соң кең қанат жаятын түр бар. Өйткені фермерлер қосымша сауда орындарын қосуға өтініш жасауда. Сондай ақ келушілерінде көрсететін дүниелері жеткілікті. Бұның ішінде мал ғана емес, ауыл шаруашылығы техникалары да бар. Сәруар Қабдолла, Берік Жобалайұлы, Шығыс Қазақстан облысы.